Армысыздар, құрметті қадірменді біздің сыр сұхбат айдарын жіті бақылайтын әлеуметтік желідегі оқырмандарымыз. Бүгінгі сыр сұхбат айдарында Мұқағали ағамыз айтпақшы, өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықта деп жырлағандай, қылғаламын тебірентіп, небір жүректерге жол табатын өлеңдерді жарыққа алып келген бүгінгі біздің сыр сұхбат айдарындағы қонағымыз Мәмбеталиева Эдиса әпкеміз. Қош келдіңіз әпке. Рахмет, қош көрдік. Біздің ұсынысымызды қабылдап, осы сыр сұхбат айдарына табылып отқаныңызға біз осы жастар ұжымының атынан сізге үлкен алғыс білдіреміз. Сізді жұмысыңызбен де өлеңіңіз арқылы да кеңінен танимыз. Бүгінгі таңда шығармашылығыңыз қай бағытта өріп жатыр? Көп рахмет. Осылай елеп ескеріп шақырып жатқандарыңызға өте қуаныштымын. Қазіргі кезде менің шығармашылығымда өзімдің 18 жасымда алғашқы кітабым шыққан болатын, Жас сезімдер деген. Одан кейін 2025 жылы Айзада Жалилованың Алча гүлі деген өлеңін аударған болатынмын. Қазіргі кезде мен өзімдің жеке қазақша тілде өзімнің жеке кітабымды шығарғым келеді. Одан кейін өзім аудармашы ретінде танылып жатырмын. Бір кітапты аударып, енді да осы келешекте де осындай өлеңдерді қазақшадан қырғызшаға, қырғызшадан қазақшаға аударғым келеді. Рахмет. Мынау енді қырғыз қазақ құстың қос қанатындай бірлігі жарасқан еліміз ғой. Жалпы Жамбыл өңірі ең осы басқа қалалар ішінде осы қырғызбен көріс жатқан еліміз. Бұйырса қырғыздың өлеңдерін қазақшаға аударып, қазақтың өлеңдерін қырғызға аударып, екі ел арасына алтын көпір болып жүре беруіңізге тілектеспіз. Өзіңіз сол Құрманжандай датқалардың ұрпақсыз осы қазақ еліне келімсіз. Сондықтан да екі ел арасына жол тауып, алтын көпір болып жүре беріңіз. Енді шығармашылығыңызға үлкен сәттіліктер тілейміз. Енді өзіңіз қазіргі таңда атқарып жатқан қызметіңіз жалпы кітапханада жұмыс жасайсыз ғой. Енді бүгінгі қазір жаһандану кезінде әлеуметтік барлық жастар соткаға телміріп, соткаға тәуелді болған шақта қазір қаншалықты оқырмандар көп кітапхана? Қазіргі кезде оқырмандар келмейді деп айта алмаймын. Кітапханада өте көп басылымдар жаңадан түсіп жатыр, өте қызықты кітаптар. Керек десеңіз, біз өзіміз жұмыс жасап жатып та, ол кітаптың ішіне қалай кіріп, бір 2 сағат, 3 сағатымызды соған өтіп кеткенін біз байқамай қаламыз. Қазір жастар, көбесе бізде жастар, қай жаста көп оқиды кітапты. 3-ші, 4-ші, 5-ші сыныптарда өте көп келеді. Кітапханаға келіп қоңырау болған кезде мұғалімдері даже сабағына кіргізуге менің кабинетіммен алып шығып кетеді. Қатарға тұрып, жазып та үлгермей жатамыз. Одан кейін уже 7-ші, 8-ші сыныптан бастаптағы ары қарай реферат жасау үшін, балаларға оқуға, сабаққа пайдалану үшін де өте көп келеді. Мен өзім осы Құмтейін ауылдық кітапханасының кітапханашысы болғаннан кейін, менің кітапханам мектептің ішінде болғаннан кейін маған өте көп келеді. Мұғалімдер де көп келеді, ауылымыздың жастары дағы, зейнетке шыққан ата-апаларымыздың үйлеріне де барып, кітаптарды тасымалдап отырамыз. Жастар әлеуметтік желіге де қазір қатты қызығады, бірақ сонымен кітапты да оқиды деп ойлаймын. Дұрыс, себебі бір жаңағы бабалардан қалған сөз бар ғой, кітапты өртеген адам қылмыскер емес, кітапты оқымаған адам қылмыскер дейді ғой. Сол секілді кітап оқитын оқырмандарымыз, жастарымыз көп болсын. Енді өзіңіздің де сол жұмыстарыңызда осы оқырмандарыңыз да көп болсын кітапханаға келетін. Ал енді бүгінгі таңда жалпы өзіңіз осы жастардың бойынан қандай қасиеттерді көргіңіз келеді? Жастар оқуға ұмтылу керек, кітапты көп оқу керек. Қазір цифрландырылып, кітапханаға бара алмайтын болса да,
кодпенен кітаптарды үйде отырып оқығанға да мүмкіндік жасап қойды. Сол себепті әлеуметтік желіден да көп нәрсе үйренсе болады, бірақ кітаптан өте сөз байлығыңыз көбейеді. Қазіргі қарап отырсаңыздар, көбінесе адамдар, жастар ең еркін сөйлей алмайды. Бір-екі сөзін қосып сөйлей алмайды. Мен балалар кітап алған кезде маған қызық, бұл кітапты алды, шынымен оқыды ма деп, сол кітапты сұрап жатсаң, төгілтіп айтып бере алатын оқушылар да, оқырмандар да болады. Бір-екі сөз түсініп тұр, бірақ екі сөзді басын қосып айта алмайтындар болады. Сол себепті жастарға айтарым, кітапты көп оқу керек.